Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, қалайсыңдар, достар? Бүгін бізде уже, қараңдар, 100 күн өмірдің 9 бөлімі. Достар, мен көпке жоғалып кеттім, өйткені мен тамағым ауырып, сондай ауырып қалған болатынмын. Кел, мен саған тамақ берейін. Мә. Картофель же. Бірақ өзіме де картофель керек еді негізі. Мен өзіме көптеген нандар алып алайын. Достар, қараңдар, уже мен нанды толтырып жасап алған болатын. Енді қазір біз Жако екеуміз тамақтан қиналмайтын боламыз барынша. Не істейсің, Жако? Жако! Жако! Үй, тылығым менің, тылығым. Тырығым менің, тырығым. Тырық өзі, тырық. Еба, полный сет, Жако. Любойын айырам деп тұр ғой. Жако, мен де дайынмын негізі. Кеттік па? Бір стак булыжник аласың, на всякий случай. Тамақ берейін ба, Жако? А? Мә. Өзіме. Кеттік па? Жако, кеттік па? Айырамыз ба? Кеттік. Біз Незер әлеміне кеттік, достар. Шық, давай. Кеттік, Жако. Болуымыз керек. Эка, өліп қалмайық, абайла. Достар, міне біз кірдік. Қазір крепость табатын боламыз. Достар, біз уже крепостьқа келіп қалдық. Кеттік, ішке кірейік. Жако, кеттік. Стержень, жинай бер. Сен басқаларын өлтірші, мен мыналарды өлтіремін. Бля, анау алысқа кетіп қалды. Оған тиіспей қой енді. Жақтан шықсын. Өлтір, өлтір. Бірге өлтірейікші. Бірге өлтірсек көп болады. Мыналардан қаш. Ей, қорған, қорған. Қорған ойнашы кәне. Қорған. Давай, давай. Қорған ойна. Шыққан кезде сразу қорған. Мен жаққа тұршы. Екі шетте тұрайық. Қазір шығады. Сразу айырамыз. Міне, достар, біз өлтірдік. Осылай отыра бер. Осылай отыра берейік. Жако. Біз қазір мына жерден шықса, сразу өлтіретін боламыз. Жако, иә? И жанымызда екеуміз бірге шайқасамыз, бірге өмір сүреміз. Айыр! Қорған, қорған! Молодец! Эй! Өлтірдім. Достар, біз енді төбеге шығамыз. Қазір хап жинап алған болатынбыз өткен. Досым, мына жақта жауып қояйықшы, өтініш, қаш, мына жақта жауып қояйыншы мен. Ана, қызыл иесушительдің басын жинайтындар келіп жатыр ана. Уф, достар, қараңдар, біз 9 стержень алған болатынбыз. Жако, сенде 4 стержень бар ма? Болды, кеттік. Бізге 9 стержень жетеді. Төбеге шығып кетейік. Сосын біз кіріп, бастион табатын боламыз. Кеттік, бастион. Ей? Еба, үлкен! Бастион таптым, досым. Не екен? Жако, Жако, мына жерден секірейік. Өлтір. Кеттік, Жако. Ол осы жерден спокойно түсеміз. Достар, бізде аналарды көріп тұрсыңдар ма? Ол өте жауыздар. Жако, біз қазір оларды бір бұлақтан өлтіретін боламыз. Достар, біз барынша өйстіп өлтіруге тырысамыз. Жако, мына сундукты ақтарып кет. Керек заттар болса алып жүре бер. Достар, міне біз неға келдік. Уф, келдік ау. Енді, Жако, давай, тона. Сен өз тонауды жақсы көресің негізі. Отырып жүр, лаваға түсіп кетпеші, Жако. Қандай заттар бар? Келді. Қорған. Жако, Жако, мен мына сундуктан екі андай древний обломка алып алдым. И ана сундуктан бір древний обломка. Мен қазір мен саған мынаны беретін боламын. Алмазды келесі киіп аш. Сен әлі бір алмазный киім киген жоқсың, сен киіп ал. Сенде қанша обломка бар негізі? Екі. О, менде үшеу бар. Біз как раз. Сенде андай кәдімгі не дейтін несі бар ма? Епа! Андай неше көбейтетін ше, көбейтетін. Көбейтетін бар ма? Таптың ба? Епа, болды, біз бұны көбейтіп көптеген заттар жасайтын боламыз. Достар, енді біз мына жерден шығуымызға керек, өйткені біз қазір көптеген жерлерге баруымыз керек қой, иә, сундуктарды аралауымыз керек. Так, менің артымнан, міне, мен қасыммен бірге көтеріл, мақма. Давай, кел. Сен блогың бар ма, берейін? Біріміз итеріп. Достар, міне біз сундук алайын деп отырмыз. Жако, кел. Екеуміз бірге ашайық сундук. Так. Oh my god. Жако, тезірек келші. Жако, скорость души деген нәрсе бар екен, и садақтан алсам. Жако. Жако, короче, бүйтейік. Біз ана жаққа шығып алайық. Сол жақтан төбеден қарайтын болайық, қайда есік бар екен, мақма? Мына жаққа жүрші бірінші. Мына жақпен жайлап барайық. Абайлап жүр. Жолыңды абайлап жүрші өтініш. Так, осы жерден көтеріле беремін, мен қасынан көтеремін. Шетін ұстап көтеремін. Жако. Жан жақты қарап. Ей! Тазықтың жолын көр. Так. Ей, ей, кім сен? Давай. Жако, жаққа келші. О, таптым, таптым, кел. Жако, мына жақта екен. Мына жақта екен, Жако. Алайын оны. Мен оны алсам. Достар, біз енді мынандай эндер пёрл алатын жер жүрдік. Эндер глаза. Бүкіл көзіне қарап шығатын боламын. Біреу. Біреу, достар, уже бізде бар. Заказға үшеу келді. Заказға. Заказға келдіңдерші, бә. Ой, сені өлтіре алмадым. Эй, заказ толтыра бер. Жако, заказ толтыра бер. Қанша, Жако? Қаншасың? Менде жетеу. 20 заказ. Жако, давай, өлтіре бер. Екімізде де 10 глаза эндер жемшік болса, үйге қайтамыз точно. Мына ұзақ сапарымызды аяқтайтын боламыз. Подписчиктер де үйге қайтқанымызды қалап отыр ғой деймін. Ой, мына эндермендер жаман ғой. Бұны шақырайыншы мен бұны. Жакоға ше. Жако бәрін өлтіріп береді. Так, 20-сын шақырамыз сразу. Жако, досым. Жако, досым. Бүгін болды, қайтайық, мақма. Бүгінге осы жерден кеттік, қайтайық болды. Бүгінгі достар біз көптеген заттар істеген болатынбыз. Жако екеуміз. Жако деген ол негізі ол менің досым болып кетті. Бұрында мен бұны бұрында танымайтын тұғым, бірақ бұл менің әп сәтте досым болып кетті Майнкрафттағы. Даже үш нөмірдегі. Мына жерден өтейік. Үйіміз осы жақта ғой біздің. Біреу келіп қалмасын. Ол келді. Кел. Ал үйге қайтайық. Oh my God, Жако досым қайттан. Баны. Бля, чё там? Өтініш, бір рет кірейік та. Заттар алып қайтамыз. Давай ма? Бір рет ақ. Бір рет ақ өтініш, Жако. Вот кеттік. Жако, давай, бір рет ойнайықшы бір. Достар, біз міне қараңдар. Өте кереметтей заттар істеп жатқан болатынбыз Жако екеуміз. Ой, неткен керемет болса, бағана бұлар бізді өлтіргісі келмейді ше, антондар бізге. Достар, мына қараңдар, біз де ортада тұрық. Енді қазір бүкіл нәрсені алдық. Мына, мысалы, мына сундукты алдық. Мен заттарым қазір инвентарымда. Огневый жақ. Үйді бір нәрсе қылып тауып алатын боламыз, достар, координатамен. Үйдің жағы. Енді, достар, үйге қайтатын боламыз. Біздің координата. Мен өзім жаттап алғанмын, кеттік үйге қайтайық. Уф, достар, үйге келдім ау. Жако өз үйінде. Ажо, о, қалайсың, Жако? Еш жап. Мен екеуміз осы сундукқа бүкіл затымыз салдық, дұрыс па? Енді подписчиктерге не бар екенін көрсетейік. Біз толық Незерге барғанда қандай заттар алып келдік. Міне, достар, 12 алтын, бір алмаз алып келдік. Тағы да алмазный меч, незеритовый слиток, железный 64, міне, древний обломкадан жетеу, неше түрлі киімдер, мына незеритовый обновление мынау. Басқа да заттарды алған болатынбыз. Міне, скорость души, арбалет. Міне, достар, өздеріңіз көріп тұрғандарыңыздай, біз уже бір бөлімде мықты дамыдық. Бұл менің бөлімдердің ішіндегі ең қызықтысы деп айтуыма да болады. Өйткені біз бұл бөлімде крепостьқа бардық. Және екі бастион таптық, иә, Жако? Оу. Иә? Екі бастион таптық. Эндер перларды өлтірдік. Достар, енді біз мына ішіндегі затты қазір пайдаланатын боламыз. Қазір мен саған нан берем, сен нан қайнатма. Сен нан қайната бер. И мен үйімде алтын көп, уайымдама ол жағын. Жако, Жако, мен саған ше ең маңызды сәттерді берейін деп жатырмын. Мә. Достар, міне, Жако, міне, біздің полный сет киін алды. Енді басына келсе, ал мен өзіме, міне, достар, өзіме шалбарым мен бас киімді кисем, Жако екеуміз бірге Эндер драконды өлтіруге баратын боламыз. Бүгінгі видеода көптеген заттар істедік. Незер әлеміне бардық. О жақта крепость таптық. Крепостьтан 10 стержень жинадық. 11, 20, 20 шақты глаза Эндерді жинадық. Және де бастионға кіріп керек заттарымызды алдық. Осы видеоға смело лайктарыңды басып, комментарий жазып, осы видеоға тіркеліп, комментарий жазып, өз достарына жіберіп, мені қолдап кетіңіздер, достар. Келесі бөлімде күтіңіздер. Өте қызықты бөлім болайын деп тұр. Ендеше, достар, сау болыңдар.